Сәлеметсіздер ме, білімге құштар, зейінді шәкірттер. Сендермен бірге Түркістан облысы, Отырар ауданы, Шоқан Уәлиханов атындағы жалпы орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі Қабылова Алмаш. Қазақ тілі 9-шы сынып, 7-ші бөлім, бұқаралық ақпарат құралдары, синтаксис. Сабақтың тақырыбы. 4-ші биліктің пайда болу тарихы. Оқу мақсаты. Жазба жұмысын абзацтар мен бөліктерге бөлу, ойын дұрыс жүйелеп, логикалық түзетулер енгізу. Редакциялау. Сабақтас құрмалас сөйлемдердің мағыналық түрлерін ажырата білу, түрлендіріп қолдану. Бағалау критерийі. Жазба жұмысын абзацтар мен бөліктерге бөледі. Ойын дұрыс жүйелеп, логикалық түзетулер енгізеді. Редакциялайды. Сабақтас құрмалас сөйлемдердің мағыналық түрлерін ажыратады, түрлендіріп, қолданады. Миға шабуыл әдісі. Ал балалар, мына сұрақтарға жауап берелік. Бірінші сұрақ. Не себепті бақты 4-ші билік деп атаған? Екінші сұрақ. Оның қоғамда атқаратын қызметі қаншалықты маңызды? Я, дұрыс айтасындар. Бірінші сұрақтың жауабы Наполеон жауға қарсы 100,000 қол әскерден 4 газеттің ойсырата соққы беру мүмкіндігі зор деген. 1840 жылы француз жазушысы Оноре де Бальзак баспасөзді 4-ші билік деп атады. Екінші сұрақтың жауабы қоғамның өмір сүруін қамтамасыз етудегі бақтың рөлі зор. Қазіргі уақыттағы бақтың негізгі қызметі адамдардың санасына әлеуметтік психологиялық құндылықтарды, демократиялық және нарықтық қатынастарға негізделген азаматтық қоғамның талаптарына сай келетін қоғамдық сананы қалыптастыру мен дамыту болып отыр. Газет пен радионың пайда болу тарихы. Алғашқы газеттер ежелгі Римде қоғамдық орындарда ілінген жаңалықтар жазылатын тақтайшалар түрінде болды. Онда сенаттың жұмысы, шекара маңындағы жаңалықтар, қолбасшылардың есебі жарияланды. Папирусқа жазылған газеттер Египетте фараондар сарайында шыққан болатын. Олардың мақсаты ел билеушісінің бұйрықтарын халыққа жеткізу болды. Ал әлемдегі ең алғашқы баспа газеті 8-ші ғасырда Қытайда Астана хабаршысы деген атпен шыққан. Онда ел билеушісінің бұйрықтары және маңызды хабарландырулар жазылған. 1450 жылы Йоган Гутенберг қима әріптерден тұратын баспа станогын жасағанға дейін газеттер өте қымбат болды. Газеттердің қазіргі келбеті 17-ші ғасырда пайда болды. Газет сөзі итальяндық монета газетті атауынан шыққан. Жаңалықтар жазылған қағаздарды осы монетаға сатып алған. Ғалымдардың айтуы бойынша бүгінгі газеттерге ұқсас ең бірінші басылым 1631 жылы шыққан француздық «Ла газетта» болды. Газетінің редакторы Францияның королі Людовик XIII болды. Америкада алғашқы газет 1690 жылдың 25 қыркүйегінде Бостонда «Пулик Ассуренсис» деген атпен шықты. Ресейдегі алғашқы газет қолмен жазылған. Вестовые письма еді.
кейін атауын Куранти деп өзгертті. Ұлы Петрдің жарлығымен 1702 жылдың 17 желтоқсанында тұңғыш газет «Ведомости» атауымен басылып шықты. Газеттердің әлемде көп жазылып, танылып, таралған кезеңі 19-шы ғасыр. Еуропаның саяси, қоғамдық және мәдени өмірі газеттерде кеңінен көрініс тапты. 1946 жылы ақпанның 13-ші күні Біріккен ұлттар ұйымының радиосы эфирге шыққан екен. Жалпы ең алғашқы радио дат қалымы Ганс Кристиан Эрстеттің 1820 жылы жүргізген кездейсоқ тәжірибелік жұмысынан кейін дүниеге келді. Ол электр мен магнетизмнің арасындағы байланысты анықтайды. Ал ең алғашқы ақпарат 1895 жылы жасалды. Оның авторы орыс ғалымы Александр Степанович Попов. Алайда Поповтың авторлығына келгенде таластар бар. Оның басты бәсекелесі ретінде италиялық радиотехник Гульельмо Марконе аталады. Ол 1896 жылы дәл осыған ұқсас ақпаратты ойлап тапқан көрінеді. 1909 жылы Маркони мен неміс инженері Карл Браун сымсыз телеграфты ойлап тапқандары үшін Нобель сыйлығын алған. Мінекей балалар, мына суретте, бірінші суретте Гульельмо Маркони, Нобель сыйлығының иегері. Екінші суретте Ганс Кристиан Эрстет, Поповтың тәжірибесін жалғастырушы. Ал үшінші суретте Попов Александр Степанович, радио ақпаратын ойлап тапқан ғалым. Бүгінгі біздің грамматикалық тақырыбымыз қимыл сынбағының сабақтас құрылғылас сөйлем. Қимыл сынбағының сабақтас құрылғылас сөйлем, бағының сөйлем, басыңқы сөйлемдегі ойдың қалай орындалғанын білдіретін сабақтасының түрі. Бағының сөйлемнің баяндаушылары мынандай тұлғалардан жасалады. А, Е, И және Ып, Іп, Ф тұлғалы көсемшеден болады. Мысалы, алыста жүрген немересін есінен шығармай, тілеп отыратын. Бүкіл ауыл көңілденіп, думанды боп қалады. Екінші, есімше тұлғасына дай, дей, жұрнағы жалғанып жасалады. Балалары анасынан туғандай түрлері бір келбетте. Есімше тұлғасына күйі, күйінде, қалпы, қалпында, бетте деген көмекші есімдердің тіркесуі арқылы жасалады. Қоңырқай сопақша беті күреңдеген күйі бала жұмысына қайта кірісті. Болымсыз етістікке ортақ етіс жұрнағы оған шығыс септік жалғауы арқылы жасалады. Ол ештеңені уайымдамастан бірден ұйқыға бас қойды. Бірінші тапсырма. Ғаламтор желісінен алынған сөйлемдерге логикалық және стильдік түзетулер енгізіп редакциялаңдар. Дескриптор. Ғаламтор желісінен алынған сөйлемдердің мазмұнын түсінеді. Ғаламтор желісінен алынған сөйлемдерге логикалық және стильдік түзетулер енгізіп редакциялайды. Қазіргі уақытта бұқаралық ақпарат құралдары көп қырлылығы билік пен жұртшылық арасындағы тиімді байланысты жүйелеуге, адамдардың нақты проблемаларын шешуге
мүмкіндік беретін, әртүрлі ойлар мен көзқарастарды көрсететін өзіндік пікірталас алаңына айналды. Облысымыздың ақпараттық кеңістігінде 60-ға жуық бұқаралық ақпарат құралдары белсенді еңбек етуде. Бұқаралық ақпарат құралдары адам өміріне терең еніп, онымен тығыз байланысқа түсті. Ол әр адамның өміріне дерліктей әсерін тигізеді. Бақ ішінде керексіз жалған тұтынушыны түзу жолдан бұзатын ақпарат жеткілікті. Бұл кішкентайлар мен жастарға үлкен қауіпін тигізеді. Кішкентайлар мен жастар әрі толық жақсы мен жаманды ажырата алмайтын тынын әр адам біледі. Жастар керексіз ақпаратты қабылдап, жалған білім немесе дұрыс емес дүниетанымға ие болу қаупі бар. Екінші тапсырма. Тақырыпты негізге алып, қимыл сынбағының сабақтас құрмалы сөйлемнің жасалу жолдарына мысал жазыңдар. Дескриптор. Тақырыпты идеясын, түсінеді. Қимыл сынбағының сабақтас құрмалы сөйлемнің жасалу жолдарына мысал жазады. Бүгінгі сабағымызды қорытындыласақ, төртінші билік туралы білдіңіздер. Қимылсын бағыныңқы сабақтас құрмалас сөйлемнің жасалу жолымен таныстыңыздар. Жазба жұмысын абзацтар мен бөліктерге бөлуді, ойын дұрыс жүйелеп, логикалық түзетулер енгізіп, редакцияладыңыздар. Сабақтас құрмалас сөйлемдерінің мағыналық түрлерін ажыратып, түрлендіре қолданыңыздар. Сабақ аяқталды, сау болыңыздар.